Петропавлдағы оқушылар сарайындағы үйірмелер 15 қыркүйектен бастап штаттық және онлайн режимде жұмыс істемек. Қазіргі уақытта дайындық жұмыстары жүргізілуде. Биыл қосымша білім беру нысанында 3000-нан астам бала түрлі бағыттағы секцияларға қабылданады деп жоспарланған. Соңғы заманауи технологиямен жабдықталған қосымша білім беру мекемесінде көркемөнер мектебі, медиа орталық, робототехника, биотехнология бағытындағы үйірмелер жұмыс істеуде. Биылғы ерекшелік үйірмелер штаттық және онлайн режимде жұмыс істейді. Осылайша 3000-нан астам баланы қамтымақ. В этом году биыл қазақ тілінде 3 топ ашпақшымыз. Мұнда университетте серпін бағдарламасымен оқитын студенттер білімдерін шыңдайды. Сонымен қатар қашықтық режимде де ауыл аудандардан балалар үйірмелерге қатыса алады. Қазіргі уақытта 15 қыркүйекке дейін әр топқа іріктеулер жүріп жатыр. Барлық санитарлық нормаларды сақтайтын боламыз. Түрлі бағытты қамтитын оқушылар сарайы биыл балаларды қызықтыратын үйірмелер санын арттырмақ. Осы үйірмеде мен әртүрлі тәжірибелер істедік. Қандай тәжірибелер? Олар вулкан, краска және де бомбочкадан әртүрлі істедік. Басында біз жай ереже қандай не істеуге болады және де қалай істеуге болатынын біз көрдік. Сосын ғана біз барлығын біліп, көріп, бәрін істедік. Мектептегі химия сабағынан жеңілдірек болады. Біз экспериментер жасаймыз, сонымен қызықты болады. Мекеме биыл 90 үйірмеге бала қабылдамақ. Сабақтар аптасына 2 рет, арасына 5 минуттық үзіліспен 80 минуттан өткізілмек. Аяулым Жолмұқанова, Самат Есенғали, жаңалықтар қызметі.